Құрма балалар, бүгін қазақ тілінен 52-ші сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып алыңдар, себебі барлық тапсырмаларды орындайтын боламыз. Және де балалар, біздің арнамыздан ТЖБ, БЖБ жауаптары шығып отырады. Ол үшін подписаться деген батырманы басып, қоңыраушаны басып қойсаңдар, сендерге бірінші болып көрініп тұратын болады балалар. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. 6-шы тапсырма өлеңді мәнерлеп оқы. Білгісі келеді. Сұрағы көп ақ тіпті құралайдың, дегенмен ол орынсыз сұрамайды. Бір күні таңғалдырды құралайым, тірелсіз бұлттар неге құламайды? Немесе қалай дейді, неге дейді, аппақ қар қара бұлттан себелейді. Мұз неге ергенде су болады, су неге қайнағанда бу болады? Құралай болса да әлі тым кішірек, тұрады бәрін, соның білгісі кеп. Мүбәрәк Жаманбалинов. Мәтіндегі қарамен жазылған қандай сөйлемдер? Қарамен жазылған сөйлемдер бұл жерде тіреусіз бұлттар неге құламайды, аппақ қар бұлттан себелейді, мұз неге ерігенде су болады, су неге қайнағанда бу болады. Бұл сөйлемдердің барлығы балар сұраулы сөйлем екен, не балар? Осы сұрақтардың жауабын түсіндірме сөздіктен іздеп көр. Тіреусіз бұлттар неге құламайды? Бұлт атмосферада қалқыған өте ұсақ су буы тамшыларының және мұз кристалдарының жиынтық жүйесі. Ол жер бетінен 2,18 километрге дейінгі биіктікте атмосфераның төмен бөлігінде құралады. Бұлттар ауа құрамындағы су буының қоюлануы нәтижесінде пайда болады. Екінші, аппақ қар қара бұлттан себелейді. Қар атмосферадан түсетін әр түрлі пішінді ұлпа мұз кристалдары түріндегі жауын шашын. Су буының сублимациясы нәтижесінде өте шағын кристалдар үлкейіп қар жұлдызшаларына айналады. Атмосферадағы турбулентті қозғалыстың салдарынан ауадағы қардың жеке жұлдызшалары бір-бірімен ұйыса бірігеді, яғни жерге жапалақ қар жауады. Ауа температурасы 0 градустан төмендегенде бұлттардан жауады. Келесі, мұз неге ерігенде су болады? Мұз судың қатты күйі. Егер күн ыстық болса, соған сәйкес мұз да ыстық ауада суға айналып кетеді екен балалар. Келесі, су неге қайнағанда бу болады? Сұйықтықты қыздырған кезде оның ішіндегі көпіршіктерінің көлемі ұлғайып, біртіндеп жоғары қалқып шығып жарылады да, ол сұйық бетіндегі буға айналады екен балалар. Әдемі күлдер, жүзімнің тәттісін ай сөздерін қатыстырып, лепті сөйлемдер құрап жаз. Бірінші, Раушан әлемдегі ең әдемі гүлдер. Екінші, ағам әкелген жүзімнің тәттісін ай. Келесі жетінші тапсырма, сөйлемдерді көркем жаз. Өзіңді қоршаған ортаны ластама. Суға түкірме. Ағаштың бұтақтарын сындырма. Гүлді жұлма. Жазған сөйлемдерің қандай сөйлем екенін айт. Балалар, бұл сөйлемдердің барлығы лепті сөйлем болып тұр, себебі сөйлемнің соңына леп белгісі қойылған. Және де бұл жерде істеуге болмайды деген бұйрық ретінде айтылған сөйлем болып тұр, сол себепті лепті сөйлем екен. Келесі 8-ші тапсырма, сурет бойынша мәтін құрап көріңдер. Құраған мәтініңде лепті сөйлемдер болатын болсын. Балалар, бұл суреттен біз қардың үстінде ойнап жүрген ит пен балақайды көріп тұрмыз, иә? Сол суретке қарап мәтін құрастырып көрейік. Алақай қар жауды. Арман итімен бірге серуендеуге шықты. Өздерімен бірге шаналарын алып, жылы киініп алды. Дала қандай керемет еді. Арман сырғанауға келетін сырғанақ төбешік іздей бастады. Сөйтіп жан жағына қарап тұрғанда бір төбешікке көзі түседі. Ол итімен сол жаққа жүгіре жөнеледі. Екеуі бірге сол төбешікте ойынға тойғанша сырғанап ойнады. Содан Арманды анасы кешкі ас ішуге шақырды. Арман мен оның иті үйіне қайтып кетеді. Суретке қарап не айтуға болады? Сурет сенің көңіл күйіңе әсер етті ме? Суретке қарап қыс мезгіліндегі қызықтар жайлы айтуға болады. Мысалы, біз қыста отбасымызбен конки тебуге барамыз.
Ал достарымызбен шаңғы тепкенді ұнатамыз. Және де балалар, бізге бұл сурет қыстың керемет атмосферасын сыйлады иә. Келесі 9-шы тапсырма, дұрыс құрастырылмаған мәтінді өзің қайта құрастырып жаз. Өйткені адам, өсімдік, жануарлар барлығы сусыз тіршілік ете алмайды. Су өмір нәрі. Сусыз тіршілік жоқ. Балалар, осы мәтінді қалпына келтіріп, қайтадан жазып көрейік. Су өмір нәрі. Сусыз тіршілік жоқ. Өйткені адам, өсімдік, жануарлар барлығы сусыз тіршілік ете алмайды. Бұл мәтіннің қай түрі? Балалар, бұл пайымдау мәтіні екен. Себебі белгілі бір пікірді түсіндіріп тұр, иә? Және де көмекші сөз өйткені деген сөз қолданылып тұр екен, иә? Мәтіндегі негізгі ойды тап. Балалар, бұл жердегі негізгі ой адамның жалпы табиғаттың сусыз өмір сүре алмайтыны туралы. Мәтінге негізгі ойды бейнелейтіндей ат қой. Балалар, біз су тіршілік көзі деп мәтіннің негізгі ойын бейнелейтін атты қоя алады екенбіз. Келесі 10-шы тапсырма, көп нүктенің орнына сұрау не леп белгілерінің тестісін қойып, өлеңді мәнерлеп оқы. Не жомарт, кім жомарт? Не жомарт, жер жомарт адамзатты асыраған? Не жомарт, күн жомарт жерге нұры шашыраған? Кім жомарт, ұстаз жомарт, бар балаға тәлім берген? Кім жомарт, батыр жомарт, халық үшін жанын берген? Мұзафар Әлімбай. Жомарт сөзінің беретін мағынасын оқулық соңындағы түсіндірме сөздіктен оқып ал. Балалар, жомарт сөзі мейірімді, кеңпейіл, қолы ашық деген мағынаны білдіреді екен балалар. Балалар, осымен біздің бүгінгі 52-ші сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар балалар.